76 мектептің 7-ші А сынып оқушысы Рахметова Айжан, Абай Құнанбаев өлең сөздің патшасы сөз сырасы, қиыннан қиыс сұрар ер данасы, тілге жеңіл жүрекке жылы тиіп, теп-тегі шүміркесін айналасы. Бүтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бешарасы, айтушы мен тыңдаушы көбінадан қол жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят хадис сөздің басы, қосарлы бәйет сымау келдарасы, қисынымен қызықты болмаса сөз неге айтсын пайғамбар мен оны аласы. Мешіттің құтпа оқыған құламасы, мінәжат уәлилердің зар наласы, бір сөзін бір сөзінен емес тұрар әрбірі келгенше өз шамасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да олардың бар таңдамасы. Іші алтын сырты күміс сөз жақтысын қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескі еді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан барлап. Қобызбен домбыр алып тоқтасарына, мақта өлең айтып әркімге арнап, әр елде өлеңіне қайыр тілеп кетірген сөз қадірін жұртты шарлап. Қайда бай мақтаншаққа барған таңда, сонда да бай болмапты қаншамалда. Қазаққа өлең деген бір қадір сөз бұл жырақ көрмеді солардан да. Ескі беше отырмын бос мақалда, ескі ақынша мал үшін тұрмаздар ба. Сөз түзелді, тыңдаушы сенде түзел, сендерге де келеді, енді айында.